Әр қыз бар маралыда қорлауға ең. Табиғат берген екен күн мен айы. Мұратқа ізденген жан бәрі ау жетпес. Дәріға ярмау мүмкін не қалайына. Өзіңдей боп жан тумас тұлса туар артылымар. Бар ғаламда шан іздесем қорлады. Естай, Бағдат, Мысыр, шын машын, іздесем қорлан табылмас деп осылайша шар құратты. Бұл сезімнің, қиялдың шарықтап, шабыттың үлкен экстазға көтерілуі еді. Естай қорланды өмір бойы аңсаумен болды. Бейопа мейірімсіз дүние жалған, от болып көкірегімде қайнайды арман. Анаңнан сізді тапқан айналайын, бей мезгіл сіз бір аққу ұшқан қолдан дейді. Естай міне осындай халде жүріп, нағашысы Қозған деген елден сол Қозған еліне бір нағашыларына ат басын тіреп, соларды аңсап барған болып сапар шегеді. Сол елде болады. Бұл 1931 жылы еді. Міне осы нағашыларында болып жүріп, сол нағашылары отырған жерге көршілес Шұқыр деген жерде қорланның да ауыл отырған. Міне осы жерде қорланмен Естайдың кездесуі болады. Бұл өте тебіреністі, жұрттың бәрін толғандырған, өте естен қалмайтын кездесу болады. Ел Естай мен қорланды ардақтап, қорлан әнін айтып, көкке көтереді. Естай елге тарап кеткен өзінің бір мысқал деп аталатын жаңа әнін осы кездесуде отырып
поэзиясының, шығыс поэзиясының ғашықтық сырларды шерткен отты леп шықты. Әр сөзі жақыттай жарқырады. Асыл теңеулері жан біткенінің қиялын қозғады. Міне өмірінің сәулесі шырағы болған қорланның сыр сыпаты, оның пәк жаратылысын естай өзегі өртеніп жүріп, сонда еске алып жүріп, жырласа да оны кейбір сәтте таң шапағындай сұлу шуақты әуенмен мөлдіретті. Естайдың бір мысқал әнін павлодарлық әнші Байғабыл Жылқыбаев жеткізген болатын. Бұл әншінің әндерінде ерекше екен керемет әсер қалдыратын еді. Бұл бір жанның атақты темір тасы, және осы бір мысқал әні. Бұл әншінің әндерімен кезінде радиоға екі рет жаздым. Байғабыл ақсақалмен екі рет жүздестім. Өте келісті жаратылған палуан пішіндес, домбыраны көсіліп, шалқып тартатын, ар жағында көкірегінде терең толғанысы барын сездіретін өте бір құдіреттен шетті. Ол кісі маған Естай, Біржан, Ақан, Жаяу Мұса, Жарылғап Берлі, міне осындай әншілер жөнінде көптеген деректер берген өте көкірегі сырлы кісі болатын. Енді бір мысқалды тыңдаймыз біз. Қашық жарда өлең етіп қарағым құс не қорладың деген шақта алдымнан шығар медай көлең етіп көзінің қаралыға ит қарақаттай сөзі бар ақ қағазға жазған қаттай көзіндей құралайдың ойнақтатып, арман не соны құшқан адамзатты ауе. Өл жүзді шырыны сөзді бал сілекей аяғын, келер басып өнекей-некей. Алмадай беттерінен өпкенуде, жұтылар тілмен қабат, ол көмеке. Болғанда тіл яхуд сымар жан ет әппәк жазғы тұрғау жауған қардан. Қан шырын түсте мұрын лағыл иек пәндеде жүзін көрген қалмайдар мәне. Аспайдай сәулесі қабағынан, қызылы гүл яла дау сағағынан. Аққудың үлбіреген мамығындай, көрінер ішкен асы тамағынан. Жұрт күлсе ғашық адамы құр күледі ай басына, келмеген жаны не біледі. Сауық сап гүл бақшадай сайран салған, ғашық жар қайтайын алмас бір күне де. Айрылдым ғашығы жәрдәні құдай алмай, құрышым толғай бер дау жылай алмай. Бары дау
татты өскен қимас күндер. Келер мет қайта айналып өтәрі қой. Хай-ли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 
Бір жолы музыка зерттеушісі Борис Григорьевич Ерзаковичпен Естай әндері жөнінде сырласып әңгімелесіп отырып, Естайдың Сандуғаш деген бір сұлу әніне кез болдық. Борис Григорьевич Естайды 1939 жылы алғаш рет көріп, жүздесіп, әңгімелесіп, өз аузынан оның көптігін әндерін жазып алған екен. Сол әндердің ішінде ерекше бір қызықты ән, мына гриктің сәлвейік әні сияқты тамыл жейтін, сұлулықты паш ететін ән Сандуғаш әні. Осы Сандуғаш әнін тыңдалық. Yeah.
отырсыздар, тыңдап отырсыздар. Адамға қандай жүрек бітеді, өмірге қандай әндер келеді. Естай. Екі өмірдің куәсі болған Естайдың біздің заманымызда, жаңа заманда бағы жанды. 1939 жылы Естай апрель айында Алматыға келіп, алғаш рет әндерін нотаға түсірді. Сол жылы оған Қазақ сырына еңбек сіңірген өнер қайраткер деген атақ берілді. Сол сапарда ақын Қасым Аманжолов Естаймен жүздесіп, бірнеше күндер бірге болып, соның нәтижесінде Қорлығайын деген драмалық поэма жазды. Кейінгі жылдары ақын Қазақ сыры мемлекеттік сыйлығының лауреаты Мұзафар Әлімбаев Естай Қорлан деген поэма жазды. Бұл да оқушы қауымға, халыққа тез тарап кетті. Сүйікті шығармаға айналды. Естай Қазақстан жазушылар одағының екінші съезіне қатысты. Абайдың 100 жылдық тойына қатысты. Осындай құрметтерді көрді. Ол Қазақстан композиторларының алғашқы мүшелерінің бірі болды. Естайдың әндері совет дәуірі кезінде біздің заманымызда кең құлаш жая шырқалды. Оның сүйікті Қорлан әні Ер тарғын операсына енді. 1946 жылы Естай қатты науқастанды. Жаратылысынан ойлы жан, өмірдің алуан сыйын көрген жан, соңғы рет өмір туралы толғанды. Шитін жақын бауыр жұрдай боп замандастан жалғыз қалдым. Осын ойлағанда болады ауыр. Сақал шаш әппе құдай басымдағы, жолда шоқ жана шитін қасымдағы. Ән салып домбыр ұстар кезім емес, әшейін әдетім ғой жасымдағы. Серім оп сайран салып дүние көрдік, сал бір жана қан сері қасын ердік. Тағдыр сол өткен өмір қайт оралмас, шәу тәртіп тұралайдың қалға келді. Кей жасым келді жетпіс үшке, кәрілік болмайды екен құрғақ күшке. Естайдың өлердегі әнеті деп, кейін ұрпақтарым айтып жүрсе. Ауру кеп кәрілік жеңіп бітті әуелім, жанымда оғар жан жоқ сөздің әнін. Дауысым бар шұпаққа жетпейсің ау, құлақта қалмайсың ау ақырғы әнім. Кез болды қасалмас тай биік көрге, жақынмын жатуғы енді қара жерге. Жанымда жамағайын бәр ай отыр, әнекей күрер мекен бірге көрге. Арманның ең үлкені бала жоғы, өзекті өртіп жатыр қайғы шоғай.
жігіттер тіршілікте сыйласын. Мінекей қалмадым маха дүние боғай. Домбырам, сен даман бол жан жолдасым, жасымнан маған серік сен мұңдасым. Кейінгі ұрпақтарға тапсырарым, мендейді қадірлесін қолын алсын. Сәлемде қанжығалы туған елге, ерей мен кіндік кесіп өскен жерге. Баруға сол байлықты құмар едім, қайтейін маған арман осы жерге. Сәлемде есіл ерті сөзенме, жайылма хаққым атты көлдерме. Жашадым кәрәнімді қимай отыр, білмеймін көрінбе, көрмеймінбе. Көрмесем осы болсын амандығым, жастарға жапырақ жайып қалған гүлім. Кешегі ортаңдағы естай ақын, тілейді қалғандардың амандығы. Ақының әншің болдым еркеледім, кеше көр қошаман болардақ дедім. Естайдың бола дендау сөз айтамам, ақтық сөз айтылған қош осау мені. Бұл Естайдың ең соңғы әні қоштасу деп аталады. Бұл ән Теміртас, Айбозым, Әудем жер сияқты философиялық ойға тұнған ән. Естай сияқты үлкен жүректі адамның өмірі оның әндеріне жалғасты. Өйткені Естай жастықтың, махаббаттың, сұлулық дүниесінің құдіретті жыршысы болды. Оның әні өлмейтін ән.